таксистердің алаңына келдім мына жерде деген аэропорттың жанында бүкіл таксистер жиналған Яндекстің міне уәждері болса мына айтыңдар. Ассалаумалейкум қазақ елі. Аха. Ой, бей жайлы неге шындап келгенде ол Қазақстанға яттылық қол неге жолауда отқандағы әңгімің ашығы да ол таксистегі ипаж салық төлеу деген негіз ол миға қонатын зат емес негізі ойланып қалсаң да. Машинаңызды үкімет тарапынан ешқандай қолдау жоқ. Иә. Льготный кредитование жоқ. Машинаңызға қарамайды, машинаңыз кредитте. Мына жерде барлығының 89-ның барлығы 90%-ның бәрі машина кредитте немесе арендада, иә? Немесе арендада, немесе кредитте бәрі. Ол бәрі қалып отсаң, ол күнделікті планы бар, мысалы 12.000-13.000 теңге төлейді арендасын. Одан қалған бала-шағасына дейді. Одан кейін бензині бар оның жапсарын. Одан бөлек камерасы бар. Өз Қазақстанда камера жетеді ғой. Мысалы одан кейін не қалады ол? Ол соның өзін көре алмай жатқан ят қой негізі қарапайым халық. Не алыватқан, тонап жатқан ғой тікелей. Шындап келгенде. Ой, қарап отырсаң әншілерге саламыз дейді кеше бір естіп қалдым. Ол әншілерінде, конечно, ол расход жоқ оларда. Өйткені камераға түспейді, машинасына жабыса алмайды. Қарап отырсаң. Ол рас әңгіме да, ол шындап келгенде. Оны давай халық, бәрі мұсылман пендеміз ғой Қазақстанда өмір сүріп жатқан. Жоғарыдағылар отқанда құлақтарың алдын сырға. Мысалы анау әкімдерің алады миллион мың мысалы. 1 миллион алады айына. Мысалы 2 миллион алатындары бар ішінде. Не соларға салық салмайтындар. Соның таксистеріне айына миллион табады деген деп. Салсағанның бәрін не ана шығатын болып 70-80% бұл жерде миллион таппайды ғой миллион таппайды иә 300 000 бір примерно 400 000 шығады зарплаталар иә жобасы иә осыны енді қарап отырсаң ол енді білмеймін енді ұят тірлік анау Қазақстанның асфальты анау мысалы басқа мемлекетке қарасаң платный дорога лишний ашық бізден қарағанда сол жақта қатты болады біздің Қазақстанда сәл ақ қар жауады соның өзі жол жабық дейді неге сонда басқа мемлекетке еліктейді сонда міне ана бірінші еліктеу үшін бірінші солар сияқты бірінші нәтиже көрсету керек одан кейін барып елікте басқа мемлекетке мен ол кезімде қосыламын бұл қарапайым халық қой қарап отырсаң өзімнің өзі жұмыс істеп жатқан зат оған жабысқан ұят деп ойлаймын негізі даже мына жерде туалет жоқ мына стоянка дейді аэропорттың алматының иә мысалы рас жағдай жасалмаған ғой жағдай жасалмаған условия жоқ жағдай жасалса басқа әңгіме дейсіз иә басқа әңгіме ол рас әңгіме шындық ол любой адамға жақпайды ол қатты еді онда салайық жоғарыда отқан министрден бастап салайық налог төлейсің каждый адам онда осы налог болатын бізде шындап келгенде и одан кейін халықтың көзінде көрсетіңдер қазынаны ол қазақстанның қазынасын каждый шыққан тиынына дейін халыққа көрсетіңдер халық болмаса мемлекет болмайды негізі түсінген адамға рас әңгіме да ол шындап келгенде жалпы сондай міне де көріп отырсың ғой әйелдер же такси өтеді қыздар же такси өтеді қарап отырсаң бәрі жетіскеннен жүрген жоқ Пещерный националист, критикан, популистерден билік басындағы инопланетяндарға сұрақ. Неге жағдай жақсармай жатыр? Неге напряжение күшейіп жатыр халықтың арасында? Неге халық депрессияға батып кетті? Неге доллар өсіп жатыр? Неге мына машиналарға запрет қойып жаңағы шетелден кіргізбей жатыр неге автопром қатты дамып жатыр дейді бірақ әлі министрлер депутаттар отандық өнімді қолданып сол машиналармен жүрмей жатыр неге қоғамда қылмыс көбейіп жатыр неге жастар көп армиядан қайтыс болып жатыр неге жастар көшеде бір бірін пышақтап өлтіріп қырып жойып жатыр неге шетелге жастар кетіп жатыр неге средний жалақы орташа жалақы неге өспей жатыр неге мекемелер әлі мемлекеттік мекемелер әлі зарплатын көтермей жатыр неге жастар наркотик сатып ұсталып 10 жыл 15 жылдан сотталып жатыр неге көшедегі жастарымыз тәрбиесі өзгеріп бара жатыр неге қыздарымыз тәртіпсіз балаларымыз тәртіпсіз болып бара жатыр әрі қарай не істейміз қандай план кішкене ақылдасып бөлісіп қоясыңдар ма кішкене айтасыңдар ма бізге әлде білмей осылай жүре берейік пе ассалаумағалейкум құрметті қазақ елі ағайындар амансыздар міне бүгін 26/11/2024 БЖВ мекемесі өзінің
қалдық. Ақ келіп жұтқан бұйып қалдық мұны ағайындар. Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев, біз Қазақстан ұлайшылары жаңызды, бізге теріс ақпарат жіберіп жатқандарға тағы да ескерте кетейік. Қала халқына да бізде түгел ақпарат бар. УПСП-1, УПСП-2, техперекашка, үшеуінде майы сағатына плюс 325-ті 566 заключенесі сағатына артық мұнай беріп отыр. Тонна мұнай 325,000 тонна 566 артық мұнай орындап отыр. Бәтауай планды жалпыста да жүр. Кеше ұрлық тоқтауынан кейін тағы көбейтінді. Еліңіздің планына кетіп барды. Тағы да Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев, тезірек бізге генеральный прокуратура, полиция, бәрін жоғарыдан жіберуіміз керек. Біздің облыс, қалалық бәрін замешін бұл жерде. Сол себептен айтып отырмын. Қаланың әкімін, облыстың әкімін, қазынайгазын басшылығын түгел тазалау керек. Түнде де қыспақ басталды аздап. Жігіттер көрсіңдер ғой. Енді тағы қыспақ басталады бізге. Сол себептен тездетіп жіберіп адамдарыңызды. Ертең Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев құсап естімейтін деп отырмаңдар. Бізге айтқан жоқ, бізге басқа ақпарат бар деген әңгіме болмасын. Айналдырып тұр мана. Сол сөзден айтып отыр, бізге мың жігіт отыр. 26 екінші ғасыр одақтың адамдары сосын құлақтар жұмыстап жүр. 30 бар жоқ шыққан. Біздің ақпарат бойынша. Ал өтірік ақпарат беріп жұмыс басшысы деген ол жалған. Солай ма жігіттер? Сол сөзден тездетіп бізге басшылықтан, прокуратурадан аппарат президенттен адамдар жіберіңіз. Осы күн қатар, сол жігітті кредиті бар. Басқа да қауесеттерге ермеңдер, план жабылып, жалақы төленеді. Оның себебін айтайын. 22 жылы қаңтарда болған оқиға. Оны Қазмұнайгаз басшылығы жасады. Сол кезде біздің жалақымызды 100% төлеген есіңізде ма? Дәл сондай болып біздің жалақымыз төленеді осы айда да. Сол себептен ақтап жүрмін айналарыңызға. Осы банкқа әзірге үзіліс. Финанстар жаласын қалуда. Ой, сау болыңыздар, құрметті ағай, 25-і, 10-ші, 2024 жыл.